Сәлеметсіздер ме, біздің құрметті тұтынушыларымыз. Менің есімім Құлпынай Әбдішәкеқызы, Доромарин компаниясының жетекші маманы болып келемін. Ең біріншіден сізді келе жатқан жаңа жылмен шын жүректен құттықтағымыз келеді. Сізге барша жақсылық пен еселі еңбекті тілейміз. Жаңа жыл сізге махаббат, денсаулық, бақыт пен байлық әкелсін. Ал біз сіздің балаңызға нағыз денсаулықты сыйлаймыз. Өткен жылды қорытындылай келетін болсақ, Доромарин компаниясы 116 726 Доромарин құтысын сатты. 95 мыңнан аса адам бізге сеніп Доромарин өнімін бастады. 35 мыңнан аса тұрақты тұтынушымыз жыл бойы бізбен бірге. 50 мыңнан аса баланы жақсы нәтижеге жеткізіп сауықтырдық. Қазақстанның барлық аймақтары бойынша 109-дан аса видео пікір түсірілді. Қарекет қайырымдылық қорымен бірлесе отырып, мұқтаж отбасыға баспана сыйланды. Компаниямызда ауқымды конкурстар ұйымдастырылып, балаларымыз көптеген сыйлықтарға ие болды. Және де компаниямызда жаңа өнім Доромарин Омега 3 шықты. Омега 3 табиғи балық майы балаларымыздың есте сақтау қабілетіне, көру қабілетіне арналған табиғи балық майы. Сіздің балаңыздың денсаулығы мен біздің жұмыс сапасын жақсарту мақсатында компаниямыздағы әрбір мамандарымыз көптеген тренингтер мен курстардан өтті. 2022 жыл сіздерге барша жақсылықты алып келсін. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Біздің мақсатымыз дені сау ұрпақ, бақытты отбасы.